8 қазан күні 14-ші рет мынау біздің елтірегі партиямыздың тіркеуіне хабарлама әділет министрлігіне хабарлама тастауға бар жатырмыз. Елтірегін 15-ші рет кері қайтарды. Осы аптада заңгер Нұрсұлтан Ермаханов елтірегін тіркеуге әділет министрлігіне барды. Осыған дейін партия құрамында басқа партияның азаматтары бар деп сылтау айтқан министрлік өкілдері осы жолы да соны қайталады. Мыңдаған мүшелеріміздің құқықтарын таптап бізге біздің хабарламамызды кері қайтарып отыр. Заңсыз кері қайтарып отыр. Өтінішті қабылдамауға ешқандай негіздер жоқ. Себебі бұл әлі саяси партия құру туралы хабарландыру деңгейі дейді заңгер. Осыған дейін әділет министрлігі партия құрамында қайтыс болған марқұмдардың есімі бар деп бас тартқан. Осы жолы өзге тіркелген саяси партиялардың азаматтары бар деп тізімді қабылдамапты. Апелляцияға береміз, апелляцияда отказ болады. Кассацияға береміз, кассацияда да отказ болады. Бірақ сол нелерін жазғанның арқасында деп мен ойлаймын, олар басқа причина табуға уже мәжбүр болады. Олар жаңадан басқа причина тауып, соңғы причинасы 25-ші маусымнан бастап 2021 жылы олар мүшелерінің араларында не бар деп, басқа тіркелген партияның мүшелері бар деп бізге қазір кері қайтарып жатыр. Халық белсенділері де партияның тіркеу ісіне қатты алаңдаулы. Қасым Жомарт Тоқаев ел басына келгелі мемлекетте бірде бір саяси партия тіркелмепті. Құрметті президент мырза, өзіңіз айттыңыз ғой, мен тыңдайтын үкімет құрам деп. Тыңдайтын мезгіліңіз келді емес пе? Мен жетті ғой, 2 жыл болды сіздің отырғаныңызда, аспылар бар жатыр, 3 жылға кетіп бара жатыр. 3 жылда сіз бір партияны тіркете алмадыңыз. Бұл не деген масқара? Заңгер елтіреге партиясы әлі де болса тіркеу үшін аянып қалмаймыз деп отыр. Әділет министрлігінің әділетсіздігін жоққа шығарамыз. Қазақстан билігі заңды белшесінен басуын тоқтатпаса, мәселені әлемдік деңгейде көтеретіндігін хабарлады. Бүкіл Қазақстанның ішіндегі сотын өткеннен кейін, мынау кассацияға қайтып жетеміз ғой, кассациядан отказ бергеннен кейін біз мынау халықаралық құқық қорғау ұйымдарға жүгінеміз, оларға жазамыз. Сөйтіп жаңағы бізді тіркеу үшін барлық әрекет жасаймыз заңның аясында.